соққанда жылына бір жеңіс күні жаныңның жазылғандай кеңістігі. Қарт солдат өз полкының туын ұстап, білдірмей жалғыз аяқ кемістігін. Алаңға шығушы еді таңғы шақта, полктас бауырларын сан құшақтап, сүйісіп, амандасып болғаннан соң, қасқайып тұрушы еді алғы сапта. Соңынан тізілетін жауынгерлер, отанның әр тұсынан келген ерлер, жарқырап кеудесінде ордендері, бір кезде алып берген елге бедел. Бір кезде алып берген елге жеңіс. Сарбаздар бірте-бірте келмей тегіз, жыл санап сирек тартып бара жатты, сарқылып сабасынан бейнетеңіз. 40 жыл 40 қатар жиналысқан, сағынып бір-біріне туалыстан, туған жер аспанында айқош-айқош жол қалып, қарт бүркіттер зулап ұшқан, кездесіп 9 май мейрамында, алысқан ғарасаттың майданында, еске алып ескі жорық асуларын, қанатын қараушы еді жайған туға. Ал бүгін өзге полк солдаттар қатарға тұрып жатыр аңдап бәрі. Оларда түгел емес сиреп кеткен кешегі бір үйдің шаңырақтары. Жалғыз тұр, жалғыз аяқ мына солдат, төмендеп көтерілмей ту аспандап. Жалғыз тұр, әлі келген бір адам жоқ, жаңғырып дуылдайды толап жан-жақ. Сағаттар зырлайды аға дуақын, өмірдің баянсызын баяндатып, байлайды бір орында қарт солдатты, әлі де қайран үміт алаңдатып. Жоқ ешкім күнен кейді жұрт азайды, қанатын түн жетектегі болтта жайды, еңіреп қоя берді бетін басып, солдаттың бар үмітін жұтты қайғы. Дегендей бұлттан бұрын мен жауайын, көз жасын соңғы тамшы қан жуайын. Дегендей сол кеткен кеудесінен көк тасқа тамды қасірет тамдывайын. Қайтадан сол тамшыны бір сіңіріп, қараған өзге жұртты күрсіндіріп, көп талған күні бойы жалғыз аяқ. Кешкі мұз қойнауына кетті кіріп, дейтіндей мезгіл емес ертең бүгін. Еске алдым 69 жыл өткен бүгін. Дәл бүгін мен солдаттай қонжан жоқ, жалғанда жалғыздықты не екендігін.